Қазақстанда жасалған Петропавлдағы мол продукт кәсіпорны жыл басынан бері 4,5 миллиард теңгенің тауарын өндірген. Сонда аталған завод сүтті 6 ай үзілістен соң Ресейге қайта экспорттай бастады. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Бүгінде мол продукт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өңіріміздің ең үлкен зауыттарының бірегейі. Кәсіпорын бір тәулікте 320 тонна сүт өңдейді. Өндірісті осылайша жаңғырту мүмкіндігі мемлекеттік бағдарламаның қолдауымен жүзеге асып отыр. Сондай-ақ зауыт ағымдағы жылдан қышқыл сүт өнімдерін шығара бастады. Бұл ретте кәсіпорын өз қаражатына шведтік құрылғы сатып алыпты. Тәулігіне 76 тонна айран өндіреміз. Майлылығы 3,2 және 2. Сақтау мерзімі 3 ай. Қазіргі уақытта сүт және сүт өнімдерінің 20-дан астам түрі шығарылады. Бастысы сұраныс бар. Себебі өнімдері Қазақстанның барлық аймағы мен көршілес Ресейге жеткізіледі. Жыл басынан бергі айналым 4,5 миллиард теңгені құрап отыр. Былтыр тауарларымызды Ресей Федерациясына саудалаған болатынбыз. Бірақ оны рубль курсының төмендеуіне байланысты тоқтата тұруға тура келді. Бірақ кейінгі 1,5 айда көршілге өнімдерімізді экспорттауды қайта қолға алдық. Осы айда омбыдағы филиалымызды қайта ашуды жоспарлап отырмыз. Жаңа экономикалық саясат жағдайында да мол продукт серіктестігі даму мен жетілу үстінде. Мұнда тер төгіп жүрген 180 қызметкер шалақысына уақытылы қол жеткізеді. Қазақстандағы экономикалық саясат бізге кері әсерін тигізбейді. Керісінше, ісіміз алға басып, жергілікті халықтың жағдайы жақсара түспек. Сондай-ақ біз келер жылы жұмысшыларымыздың еңбек ақысын арттыруды көздеп отырмыз. Зауыт қызметкерлері жыл соңына дейін сүт өнімдерін саудалау көлемін 2 есеге арттыруды жоспарлап отыр. Ақбөпе Тәңірберген, Гүлнар Ақалиева, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.